2015 жылдан бері Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері. Медеу Арынбаев бүгін бізде қонақта. Қош келдіңіз, аға, қайырлы таң. Қайырлы таң. Мына суретті көріп, есіңізге не түсіп отыр? Еді, балалық шақ, мектеп. Мектеп кезінде. Бұзық бала болдыңыз ба, микрофонға? Мен бұзық емес, өзімше тәрбиелі бала сияқты көрініп отырмын ғой, эмоционалды өзім, образда тұрмын ғой, бала кезімден. Жақсы оқушы болдыңыз ба? Мен жаман емес, иә. Неге оқыдыңыз ғой? 5 көп болды, аздап 4 болған болмаса, жақсы оқушылардың қатарында болдым. Қандай пәндерді сүйіп оқитын едіңіз? Сүйіп оқитын, ән айтуды, спортты, әдебиет, дене шынықтыру, әдебиет, өнер жағынан. Әрине, кейін жаңағы, мынау 7-8 сыныпта мен ән айтып ансамбль ойнап кеткені кейін мүмкін жаңағы математика, физика, химия пәндері аздап ақсай бастады. Өйткені мен енді гуманитардық пәндерге көп зер салдым, өнер жолына өзім бет бұрғанның кейін болу керек. Әрине, аздап ақсай бастаған ол рас. Қайткенде де бірақ мектепті мен 5-4 бітірдім деп айталамын. Демек, үздік оқыған екенсіз? Иә, жаман емес. Медеу аға, бұлтыр дәл осы уақытта, 25 мамыр күні сіздің де ұлыңыз Дәулет мектеп бітіріп жатқан еді. Қателеспесем, қазір студент шығар, қайда оқысады? Қазір бірінші курсты IT университетін бітіріп жатыр. Бірінші қазір сессиялары, емтихандары тапсырып жатқан. Алматыда оқиды. Енді... Қызым 10 сыныпты бүгін бітіріп жатыр, қуанышында шек жоқ, барлығыңызға сәлем айтып жатыр. Ал осы енді көрермендеріміз көріп отырған, білгісі келіп отырған шығар, Медеу аға Астанада не істеп жүр деп, негізгі мақсатыңыз не осы келуіңіздегі? Мен кеше ғана ұшып келдім кешкі рейспен. Бүгін Астана қаласында, елордамызда 27-ші рет Жас Қанат республикалық байқау өтпек бүгін бірінші күні басталмақ, соған мен әділқазылар мүшесі ретінде мен ұшып келдім Астанаға. 1992 жылы сіз осы өзіңіз айтпақшы Жас Қанат байқауының жүлдегері болдыңыз, жеңімпаз болдыңыз, сол кезден бері біраз нәрсе өзгерген шығар? Ең алғашқы, 92 жылы Жас Қанат байқауы басталды, құдайға шүкір үзілмей келе жатыр. 10 жылдан астам Алматы қаламызда өтсе, 10 жылдың шығы жамасы болып қалды, 10 жылдан асып қалды, Астана елордамызда, Астана қаласында өтіп жатыр, жыл сайын үзбей келе жатыр. Талапкерлерге шарттар өзгерді ма? Шарттар, сол бастапқы кезеңдегі шарт ең бастысы. Әр өңірден, әр облыстан ең таңдаулы деген іріктеліп, Жас Қанат республикалық байқауына іріктеліп келеді. Ең деген мықты-мықты әншілерді іріктеу, таңдау, соларды ішінен ең мықтыларын лауреат көрсету. Халыққа жаңағы солардың деңгейін көрсету. Ең басты шарт. Ал одан кейін шарттар әрине ол жаңағы сияқылары мүмкін өзгеріп жатқан шығар, қолдаушылардың көмегімен, бірақ қайткенде де Жас Қанат байқауының әрине ақырғы кезде көп деген байқаулар жоқ емес, көп. Егер ғұмыры қысқа болғанмен бір Қазақстан дауысы сияқты суперстар байқаулары болмайды емес, болып жатыр. Өйткені көп деген талантты, ниет, үлкен сахнаға деген ниет білдірушілі жастарымыз өте-өте көп. Өйткені, ең оның ішінде Қазақ эстрадасында қарқынды дамып келе жатыр деуге болады. Қайткенде де, оның ішінде мүмкін байқауға қатыспай-ақ жаңағы ел сүйіспеншілігіне бөлініп, клип арқылы, бейне баяндар түсіру арқылы жарқ етіп шығып жатқан әншілеріміз де жоқ емес. Қайткенде де байқаудың аты байқау, Жас Қанат байқауының аты байқауы ол республикалық деңгейдегі аздап классикалық бағыттағы әділқазылар шешімінің арқылы лауреаттары үздіктері іріктеледі. Енді біздің студиямызға Медеу Арынбаев келіп отырғандықтан біздің көрермендеріміз өте белсенді. Қоңырау шалушылар көп, студиямызға хабарласқан көрерменіміз бар екен. Қабылдайық. Алло, қайырлы таң. Армысыздар. Есіміңіз кім? Қай жақтан хабарласып тұрсыз?
Есім Майбек болады, Балқаш қаласына хабарластырмын. Нұрбек, айта беріңіз. Бүгінгі мереке құтты болсын біріншіден. Рахмет. Медеу аға қоя сұрағым бар еді. Қоя беріңіз. Медеу аға да қазір соңғы кездері, қазіргі кездері хит болып жатқан бір өлеңдері жоқ. Соған не себеп, қандай қызмет атқарды, мүмкін сол себеп болар. Және спортпен айналса ма, өйткені дене бітімі. Рахмет сұрағыңызға. Иә, бірінші сұрағыңыз түсінікті. Қазір мен ақырғы бір екі жыл аздап өнерде не дейді бір тоқырау деуге болмас, бірақ мен аздап тоқтаттым, өйткені басымыздан біраз қаралы жағдайлар өтіп жатты. Соның салдары болу керек. Ал былайша ән жазу ол тоқталған жоқ, тоқталмайды да. Жаңа әндер жазылып жатыр, жарыққа шығайын деп жатыр. Ендігі өткен жылығы өтетін мынау алға қойылған мынау үлкен жеке концертім ендігі жылға жылжытылды, жоспарланды, жаңа әндер жазылып жатыр, енді хит демекші, біраз 3-4 жылдан асып кетті, бейнебаянда түсірілмей жатқандықтан шығар, енді біз енді жасымызда 50-ден асып жатыр, бейнебаянмен, қазір жастармен жарысайын деп жүрген мен де жоқпын, бірақ қайткенде де түсіру керек шығар, маған ұсыныстар түсіріп жатыр. Жаңа әндер, махаббат жыры деген жаңа әндер шығып, көп деген жаңа әндер, оның бәрі қаз айта беретін болсап, спискті ашу керек. Екі күй таспа шығайын деп жатыр, бейнебаян осы жазда түсірілмек ойым бар. Бір емес, екі әнге бейнебаян түсірмек ойым бар. Өйткен ендігі жылы үлкен, менің сахнада жүргеніме 30 жыл болып қалады екен. Сондықтан ендігі жылы мен үлкен есеп беру шығармашылық кешімді бермек ойым бар Алматы, Астана қаласында. Сонда көре жатарсыздар. Ал спорт, әрқашанда спорт мен дене шынықтыру ол қалмайды. Әнші болған екен, әрқашанда өзіміз бір тың жүруіміз керек. Ерте тұрмасақ та оянат салып, қалай жас көрінесі деп сұрақ келіп тұр ғой. Жаттығуларын бір 15-20 минут, жарты сағаттай уақыт бөлемін оған. Рахмет сізге. Енді біз студиямызға келген қонақтардан қонаққа деп сұрайтын әдетіміз бар. Сізге бір ән сұрағымыз келіп отыр. Бүгін қандай ән орындайсыз? Бүгін керемет мереке, мектеп бітірушілер түлеп. Түлектердің жаңағы ұшып жатқан үлкен өмірге қадам басып жатқан күндері құтты болсын дегім келеді. Құттықтаймыз, иә. Аналарымыздың, аяулы аналарымыздың жолын берсін, ағаларымыздың, ата-апаларының жолын берсін деп, сол үлкен өмірде өздерінің орындарын тапсын, әдемі маман иелері болсын келешекте, үлкен оқу орындарына түсе берсін деген келеді. Сондықтан аяулы аналарымыздың жолын берсін деп, уақытсында ақ бантик таққан аналарымыздың құрметіне қуанышында шек жоқ деп білемін. Шәмші ағаларымыздың айтып кеткен әндерінен папури айтып беруге рұқсат беріңіздер. Еше студияның төрі өзіңіздікі? Отырып ақ бірге айтам, бұл әнді барлығымыз білеміз, қосылып айтамыз деген үміттеміз.